Облыс орталығында СММ кәсіпті дамытудың тиімді құралы атты тегін курс өтіп жатыр. Оған 30-ға жуық қыз-келіншек қатысып, әлеуметтік желідегі парақшаларды дұрыс жүргізу, аудиториямен жұмыс істеу, ғаламтардың артықшылықтарын пайдалана білу секілді көптеген ақпаратпен танысады. Оны Петропавл тұрғыны осы салада бірнеше жыл бойы еңбек етіп келе жатқан Альбина Ғалымова жүргізіп жатыр. СММ маманы еңбек нарығында зор сұранысқа ие. Бүгінде әлеуметтік желілерді пайдаланбайтын адам кем де кем. Ғаламтор біреулер үшін жайғана ақпарат әлемі, таныстық алаңы болуы мүмкін, ал біреулер үшін нағыз табыс көзі. Бір қызығы, маман болу үшін арнайы жоғары оқу орнын бітірудің қажеті жоқ. Ең бастысы ынта болса болғаны, дейді Альбина Ғалымова. Осы орайда Петропавлда СММ кәсіпті дамытудың тиімді құралы атты тегін курс өтіп жатыр. Многие недооценивают социальные сети и СММ в частности. Они думают, деген адамдар ғаламтордың әлеуетін дұрыс бағаламайды. СММ маман болу үшін әдемі суреттер мен сторис салу жеткілікті деп ойлайды. Бірақ олай емес. Стратегиялық көзқарас, дұрыс аналитика болу керек. Әлеуметтік желілердің алгоритмі ешқашан бір орында тұрмайды. Әрдайым өзгеріп, жаңарып отырады. Сондықтан барлығына бейімделе білу керек. Біз курста парақшаны дұрыс жүргізу, аудиториямен жұмыс істеу, ғаламтордың артықшылықтарын пайдалана білу секілді көптеген ақпарат береміз. Іс тәжірибе жүзінде де көрсетеміз. Оқытудың ұзақтығы 2 аптаға созылады. Жұмыс күндері 4 сағаттан болады. Тегін оқытуға 30-ға жуық қыз келіншек қатысып жатыр. Сабина Арсалиева декреттік демалыстағы ана. Күн ұзаққа үйде отырмай жаңа білім меңгеруді жөн көрген. Ол курсқа бөпесімен бірге келіпті. Одним обычным вечером мне муж предложил пройти. Бір күні кешкі уақытта маған күйім осы курсқа қатысып көруді ұсынды. Мен әрине бұндай курс бар екенін естігенде таңырқап қалдым. Бірден келістім. Себебі бұл мен үшін зор мүмкіндік. Байқап отырғаныңыздай, мен декреттік демалыстағы анамын. Әр уақытымды пайдалы өткізгім келеді. Болашақта өз бизнесімді бастау жоспарда бар. Жалпы әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығының мамандары мен кәсіпкерінің жобасы аясында қазан айының соңына дейін 6 бағыт бойынша курс өткізуді жоспарлап отыр. Олар тігіншілік, SMM, менеджер маркетплейс, барбер, визажист және кондитер салалары. Бүгінде тігін тігу курсын 20 нәзік жанды аяқтап, сертификаттарын қолдарына алыпты. Все профильные обучения. Бұл оқытылып жатқан бағыттардың барлығы дерлік қызықты, сұранысқа ие салалар. Жақын арада менеджер маркетплейс бойынша оқыту басталады. Қатысқысы келетіндердің қатары көп. Қазір өзінде топқа 32 адам жиналып қалды. Оқытатын тренер арнайы Алматы қаласынан келеді. Басқа бағыттарға қатысатындардың саны да толығып жатыр. Курс соңында қатысушылар алған білімдерін қорытындылайтын тест тапсырады. Мамандар барлық 6 сала бойынша 130-дан астам әйелді оқытуды жоспарлап отыр.